Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар студияда мен Жамбыл Зинолла. Құтқарушылар Түркістан облысында адасып кеткен үш туристі құтқарды. Олар Біркүлік тауынан табылған 26-27 жастағы азаматтар, Сарыағаш ауданының тұрғындары. Олардың адасып кеткені туралы бүгін сағат 12:00-де Түркістан облысы Төлеби ауданының 101 қызметіне хабарлама түскен. Іле-шала Қазавиаспас тікұшағы іздеуге шығып, сағат кешкі 5:30-да адасқандарды іздеп тапты. Кешкі сағат 17:55-де құтқарылған адамдар Шымкент қаласының әуежайына жеткізілді. Құтқару жұмыстары өте қиын жағдайда болды. Біріншіден, таудың шатқалдарының өте тік болуы, екіншіден өте қатты желдің басталып жатуы. Сонымен қатар ол демалушылар тұрып қалған жері екі шатқалдың ортасында болуы өте қиын жағдайлар. Осыған байланысты тікұшақтың гибридті арқанын пайдаланып отырып, құтқарушыларды төменге қарай 20-25 метрге төмен түсіріп, желді болып тұрғанына қарамастан үш демалушыны құтқару жұмыстары жүргізілді. Естеріңізге сала кетейік, осы Түркістан облысында бұған дейін жоғалған 7 адамның үшеуі табылған еді. Өкінішке қарай екеуінің тек денесі жеткізілді, қалған екеуі әлі іздестіріліп жатыр. Шри-Ланкада су тасқыны мен лай көшкінінен 14 адам көз жұмды, тағы екі тұрғын үштігілі жоғалып кеткен. Мұнда жаңбырдың тоқтамай жауып тұрғанына бірнеше күн болды. Салдарынан фермерлер зардап шегіп отыр, өйткені күріш алқаптарын су басқан. Біраз жолдар бөлініп, қатынауда қиындады. 800-ден аса үйге зақым келді. Су тасқынының басталғанына бірнеше күн болды. Біздің ауданда бүкілінің баспанасын су басты. Сондықтан көбі үй жайын тастап, уақытша лагерлерді паналауға мәжбүр. Израильде бүгіннен бастап жасы 12-ден асқан балаларға екпе салу жұмыстары басталды. Бұған дейін мұнда 16-ға толған жеткіншектер вакцина қабылдаған. Жалпы Израиль әлемде вакциналау науқаны бойынша жақсы нәтиже көрсетіп отырған елдердің бірі. Мұнда екпенің қажетті екі дозасын халықтың жартысынан астамы, дәлірек айтсақ 55% алып қойған. Сондықтан елде шектеу шаралары алынып, вирус жұқтыру деректері айтарлықтай азайды. Қытайда да жасы 3-ден асқан балаларға коронавирусқа қарсы екпе қабылдауға рұқсат берілді. Негізі көрші мемлекет салынған вакцина саны бойынша әлемде бірінші орында тұр. Мұндағы көрсеткіш 800 миллионға таяқталды. Билік жыл соңына дейін халықтың 80%-ын екпемен қамтамасыз етуді жоспарлайды. Осы уақытқа дейін америкалықтардың 138 миллионы толықтай екпе салдырып үлгерген. Вакциналаудың қарқынды жүргізілуінің арқасында елдегі жағдай біршама түзелді. Алайда халық қауіпті өмірге оралғанымен кішкентай бүлдіршіндердің денсаулығына қауіп төнді. Осы елдегі тілшіміз Талғат Алманов тарқатады. ақш-тың ауруларды бақылау және алдын алу орталығы кәмелетке толмаған кейбір топтардың арасында ковидті жұқтыру көрсеткіші артып келеді деп хабарлайды. Әсіресе 5 пен 11 жас аралығындағы балалардың індетті жұқтыру ықтималдылығы жоғары болып шықты. Өйткені елдегі қазіргі нұсқаулық бойынша ковид вакцинасын тек 12-ден асқандар ғана салдыра алады. Вакцина алмаған, яғни жасы 12-ке толмаған балаларды қауіп-қатерден қорғауымыз керек. Мысалы, белгілі бір ғимараттың ішінде кімнің вакцина алғаны немесе алмағанын біле алмайсыз. Сол себепті бала маскасын шешпегені жөн. Сақтықта қорлық жоқ. Осы орайда вакцина алуға жарамсыз балалардың ата-аналары өз бүлдіршіндерінің денсаулығын алаңдай бастауда. Өйткені көптеген штаттарда маска тағу мен әлеуметтік арақашықтықты сақтау ережелері алынып, мектептер мен сауда орталықтары қалыпты режимге ауысуда. Демек, вакциналанбаған бүлдіршіндердің ондай жерлерде болуы қауіпті. Сол себепті алдағы уақытта сала мамандары ковид екпесін барлық жастағы балаларға қол жетімді етуді көздеуде. Қазір балалардың жас ерекшеліктеріне қатысты зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни ковид екпесін 2-ден 12 жасқа дейінгі балалардың алуына жағдай жасау. Жыл соңына дейін мақсатымызға жетеміз деп үміттенемін. Жалпы балалардың ковид індетін жұқтыру көрсеткіші ересектермен салыстырғанда әлдеқайда төмен. Мәселен, ауруларды бақылау және алдын алу орталығының мәліметі бойынша ақш-тағы 74 миллион баланың 300-ден астамы ғана ковид індетінен қайтыс болып, бірнеше мың ауыр дертке ұшырады. Дегенмен, көптеген штаттардағы локдаунның алынып тасталуы мен халықтың қалыпты өмірге оралуы бұл көрсеткіштің өсуіне алып келуі мүмкін дейді мамандар. Талғат Алманов, Ренат Садыров, Хабар 24, Нью-Йорктен.
Германияда халықтың 20% екпе салдырған, бұл 17 миллион адам. Одан бөлек 38 миллион тұрғын вакцинаның алғашқы компонентін алып үлгерді. Қазір кәрі құрлықта вакциналау қарқыны үдей түскен. Германияда әу баста тек қарт адамдар мен дәрігерлерге ғана екпе салған, кейін оларға тәртіп сақшылары, мұғалімдер мен өрт сөндірушілер қосылды. Қазір тез келген адам коронавирусқа қарсы вакцина салдырылады, бірақ ол үшін кезекке тұру керек. Елде Pfizer, Moderna, AstraZeneca және Johnson & Johnson екпелері қолданылады. Екпенің бірінші дозасын салдырдым. Жақында екіншісін аламын. Егер ерте қамданбасам, қазір кезек күтіп қалар едім. Бұл індеттен вакцина ғана құтқара алады. Еуроодақ мақұлдаған екпелерге сенім артамын. Елде індет жұқтырғандар саны азайып келеді. Берлинде де бұрынғыдай жиі тіркелмейтін болды. Қазір жасыл аймақтамыз, шектеу шаралары біраз жеңілдетілді. Нидерландта Ван Гог музей ашылды. Мекеме карантин жарияланғанда, яғни жарты жыл бұрын жабылған еді. Осы аралықта әлемге әйгілі суретшінің бірегей туындыларын тек онлайн арқылы көріп берген адамдар енді музейге еш кедергісіз келе алады. Айта кетейік, Нидерланд билігі кешеден бастап музейлер, кинотеатрлар мен театрларға баруға рұқсат берді. Ал бұрыннан жұмыс істеп жатқан дәмханалар мен мейрамханалардың жұмыс уақыты ұзартылды. Тек барлық жерде бетперде кию, арақашықтық сақтау, қолды жуу сияқты санитарлық талаптар сақталуға тиіс. 5 маусымнан бастап музейлерге баруға рұқсат берілгенін алғаш естіген бетте бірден киюме Ван Гог музейіне барамыз дедім. Сондай-ақ Испанияның туристік саласы мыңдаған қонақты қарсы алуға қызу дайындалып жатыр. Себебі 11 маусымда Еуропа чемпионаты басталады, аяқ доп додасы бір айға созылады. Еуропа чемпионаты кәрі құрлықтың 11 қаласында өтуі тиіс. Мейрамханалар, дәмханалар мен қонақ үйлер, жанкүйерлер нөпірі COVID салдарынан зардап шеккен туризм саласына қан жүгіртеді деп сенеді. Туристерге қатысты құтқарушылар Түркістан облысында адасып кеткен 3 туристі құтқарды. Олар Бүргілік тауынан табылған 26-27 жастардағы азаматтар, Сарыағаш ауданының тұрғындары. Олардың адасып кеткені туралы бүгін сағат 12:00-де Түркістан облысы Төлеби ауданының 101 қызметіне хабарлама түскен. Іле-шала Қазавиаспас тікұшағы іздеуге шығып, сағат кешкі 5:30-да адасқандарды іздеп тапты. Кешкі сағат 17:55-те құтқарылған адамдар Шымкент қаласының әуежайына жеткізілді. Құтқару жұмыстары өте қиын жағдайда болды. Біріншіден таудың шатқалдарының өте тік болуы, екіншіден өте қатты желдің басталып жатуы, сонымен қатар ол демалушылар тұрып қалған жері екі шатқалдың ортасында болуы өте қиын жағдайлар. Осыған байланысты тік ұшақтың гигантқа арқанын пайдаланып отырып құтқарушыларды төменге қарай 20-25 метрге төмен түсіріп желді болып тұрғанына қарамастан 3 демалушыны құтқару жұмыстары жүргізілді. Естеріңізге сала кетейік, осы Түркістан облысында бұған дейін жоғалған 7 адамның 3-і табылған еді. Өкінішке қарай 2-інің тек денесі жеткізілді, қалған 2-і әлі іздестіріліп жатыр. Қызылордада 50 жылдан бері жөндеу көрмеген үйлер бар. Соның бірі Шұғыла шағын ауданындағы 26-ші үй. Іргесі мүжіліп шатырының жақтаулары көтілген, жертөлесі суға толған көп пәтерлі үйге қоныстанған 100 отбасы шықпа жаным шықпамен күнелтіп келеді. Тұрғын үй қорын жаңғырту бағдарламасына әлдеқашан өтініш беріп қойған тұрғындар жөндеу жұмыстарының басталуын күткелі бірнеше жыл өтіпті. Тұрғындардың базынасын тілшіміз тыңдап қайтты. Жарты ғасыр бұрын пайдалануға берілген үйдің алғашқы қоныстанушысы Алла Хазиева 50 жылда біздің үйдің еш жері жаңаланбады дейді. Жөні түсу жөндеу көрмеген көпқабатты үйдің кіреберісінен шатырына дейін сетінеп тұр. Жаңбыр жауса қабырғаны жылғалап аққан су тұсқағазды желімінен ажыратып әкті шайып кетеді. Зейнеткер мүжілген кетік баспалдақтармен жоғары төмен мініп түсудің өзі қауіпті екендігін айтады. Кірпішлері балаларының басына түсті өткенінде осы арада. Бар басларына түсіп, балдарының балшиналарына әр қойдырып, балдар жинап алды мына ордан кепшілерін, балдар жинап жүр суларын. Балконыңыз қалай? Менің балкон жабылмаған, мынау жерде тұрған, жабық балкон жанда. Балконның да мынау нелері сырттаған нелері бары түсіп тұр.
семинтары. Ол бір күнде бір нұқлайдем көрсет, шпитет сол жақтан. Енді 72 жылдан берлі бір не... Шықпайсыздар қолын? Шықпаймыз. Шығыға қорқасын? Шықпаймыз. Кір жай алмаймыз. Мне қатысып жайу қиын бірінші таждан. Бестен бірге дейін көтелі бізге қиын. Көрпеше төсектерімізді күнге жай алмаймыз. Балконға шығайық десе қорқамыз. Төртінші этаждағылар балдар бар, олар қорқады. Ашпаңызды ашып балкондарыңызды деп. Түсейін деп тұр. Түскен сайын сықыр-сықыр-сықыр отак тастар түсіп жатыр. Енді біз не істейміз онда? Бесінші этажда екі бөлме, балконға қоятын затымызды қоя алмаймыз. Қорқамыз. Сіз жауап тастадыңыз ба? Жауап тастадық. Уже неше жыл болды, мен шықпаймын вообще. Мына подвалым тым топсасы да жоқ, тымы да жоқ. Мына балдар түсіп кетеді деп қорыққаннан түсіммен байлап қойғанбыз. Мінекей, мынау іші деген мынаның ішінде маса да бар, бүрге қандала да бар, өлген мысық иттер де бар мынаның ішінде. Жертөледен шығатын жағымсыз иістен аулада отыратында мүмкіндік жоқ тұрғындар жергілікті әкімдікке бірнеше рет мәселелерін жеткізген. Жаңғырту бағдарламасына қатысу үшін түгел қол қойып берген. Тиісті сала мамандары Шұғыла шағын ауданындағы 26-шы үйді күрделі жөндеу үшін 91 миллион теңге қажет деп жоба сметалық құжаттарын әзірлеп арнайы комиссияға өткізеді. Бұған шейін құжаттарын бәрін рәсімдеп қойдық. Енді кезекте қаражат бюджетті қайта нақтылауға қайта ұсынып көреміз. Қаражат келсе, әрі қарай бағдарлама бойынша мердігер таңдайды, әрі қарай техникалық қадағалаушыны таңдайды, өздерінің пәтерлерінің жаңағы кондоминиум объектісін басқару органы бар, Қызылорда тазалығы, солармен бірге шарттар жасайды ғой әрі қарай. Жалпы Қызылорда қаласындағы 800-ден астам көпқабатты тұрғын үйдің 134-і жаңғырту бағдарламасымен жөндеуден өткізілді. Ал биылға 22 үйді қайта жаңалауға ұсыным берілген, бірақ республикалық бюджеттен тек жартысына ғана қаржы бөлініп, 11-і кейінге асырылыпты. Соның ішінде осы кескіні қорқынышты Шұғыла 26-шы үйде бар. Сондықтан жергілікті билік өкілдері тұрғындарға баспанасының қасбеті биыл түзеледі деп нақты айта алмай отыр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, Хабар 24. Ертіс өңірінің бағбандары өсірген жеміс жидектерін сата алмай қаламыз деп алаңдайды. Себебі арнайы сауда нүктелерінде орын тапшы, ал жабдықталған орындарға алып сатарлар жайғасып алған дейді олар. Бағбандардың мұң мұқтажын тілшіміз Ақмарал Есімханова тыңдап қайтты. Сәуле Құттыбаеваның бағбандық тәжірибесі 24 жылдан асқан. Қазіргі тірлігі осы. Зейнеткер 6 соттық бау бақшасында көкөніс егеді. Но с реализацией вопрос тоже очень сложный. Аздаған өнімімізді сату қиынақ. Себебі зейнеткерлер үшін арнайы орын жоқ. Саяжайда өсірілген көкөністер мен ас көк пиязды сатайық десек, павильондар бос емес. Сол жерлерде бағбаншы куәлігі жоқ адамдар жүр. Саяжай үшін салық төлейміз, суда қымбат. Все приходится только горбатиться. Вот так мы и работаем. 84 жастағы Нина Сотникова да таңнан бері осында. Бірнеше күн бұрын бағындағы құлпын айда пісіп қалды. Алдағы күндері жинап, сатуды жоспарлауда. Некуда отнести. Құлпынайды сатсақ жақсы болар еді. Бізге арнайы орын болса жөн еді. 100-200 теңгеден ақша жинаса да келісер едік. Өзім тек жидек сатамын. Бізге көп орында керек емес. Облыс орталығында ерте піскен жеміс жидек пен көкөністі сатуға арналған орындар бар. Мәселе жыл сайын қайталанады. Салдарынан стихиялық нүктелер пайда болады. Басқа амалы жоқ саяжайшылар адам көп жүретін орындарда жиған тергендерін саудалауға мәжбүр. У нас постоянные клиенты. Өз клиенттеріміз бар. Осы жерде 7 жыл бойы тұрамыз. Өнім саяжайларымызда өсіріледі. Атанам көмектеседі. Осылай күн көреміз. Жауапты мамандар бағбандарға арналған орындарды алып сатарлар емденіп алған жоққа шығармайды. Тексеріс жұмыстары тұрақты жүргізілгенмен нәтиже көңіл көншітпейді. Бұл бағыттағы жұмыстар күшейтілмек. Осындай павильондарда тек бағбандар тұруға құқылы. Орындар тегін ұсынылады. Көктем жазда рұқсат етілмеген сауда нүктелері пайда болады. Біз түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, заңсыз орындармен күресіп жатырмыз. Бағбандар халық көп жиналатын орындарда тұрғысы келеді. Әрине оларда түсінуге тырысамыз. Сондықтан павильондардың қатарын айтарлықтай көбейтеміз. Бүгінде облыс орталығында саяжай өнімдерін сатуға лайықталған 50-ге жуық орын бар. Алып сатарлар болмаса, бұл жеткілікті. Дегенмен бағбандардың өтінішімен сауда орындарының қатары көбейтілмек. Осылайша Павлодар қаласындағы әр шағын ауданда бағбандарға арналған шағын базарлар пайда болмақ.
Ахмарал Исымханова, Марат Игіліков, және Женгіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Әзірге терміз осы, ден ғойып тыңдағандарыңызға рахмет.